Сәлем, менің атым Макс және бүгін обзор түсіреміз осындай Майнкрафтқа. Бұл Майнкрафттың ішінде осындай үй бар. Қазір бұл картаны мен бір приложение жазып алдым. Оның аты MCP Addons. Оны Play Market және Chrome'нан жазуға болады. Қазір менде қатып тұр, міне ақ нелер, жителдер қаралып кеткен. Міне осындай карта үлкен үйді. Міне андай киімдер бар. Бұл жақта киімдер, заттардың бәрі өте көп. Және де мен осы видеода 20 лайк жинасаңыздар, жаңа екінші видео қалай карта және аддон модтарды қалай жазу керек екенін видеоға түсіремін. Сосын менің каналыма жазылыңыздар. Каналыма жазылыңыздар. Жазылдыңыздар ма? Онда жақсы. Міне осындай шағын үй, 3 этажды. Сіздердің бөлмеңіз болады. Өте жақсы, күшті. Бірақ бұл жақта бір қателік бар. Жарты бөлмеде, мысалға, міне осы бөлмеде дым жоқ. Ештеңе жоқ. Бұл басқа. Осы бір қателік. Дым жоқ. Мен үстіге өзерледім. Үстіде осындай дәу үй болып тұр. Бұл үйдің жанында үйлер тұр. Сосын сіздерге бір мынандай үй көрсетейін. Үй емес, ферма. Осы үйдің фермасы үлкен. Және бұлардың малдары бар. Міне қарап. Мына ағаш бар. Бұл картаны жазып алып, өздеріңіз достарыңызбен, інілеріңізбен ойнауға болады. Осындай жақсы, күшті карта. Мінуге болады осы жерде. Осындай қызық карта. Кіресіз. Жүрегім бар екен, білмеймін. Қазір қараймыз. Міне осындай. Мына жерде житель тұр. Изумрудтар, 2 житель. Изумрудтарды аламыз. Міне осындай шағын Майнкрафт картасы. Жазыңыздар. Бұл карта. Бұл картаны жазып алған жерім MCP Addons. Қайтадан қайталаймын. Міне дәл осындай үй шығады сіздерде. Осындай күшті үй. Бүгіндікке менің видеом бітеді. Жазылыңыздар, лайк басыңыздар. Сау болыңыздар.